Шашасына шаң жықпас жүйріктер мұқтына анықтады. Петропалда жастар арасында жаппа жүгіруден жарыс өтті. Оған 80 шақты жерлесіміз қатысты. Бағындыратын қашықтық 1500 метр. Бесенді теріскеліктер додаға түспес бұрын жаттығу жасап денелерін қыздырды. Кейін белгіленген бағыт бойынша тұра тартты. Іс-шараның мақсаты мықтыны анықтау ғана емес, жастар арасында спортты дамыту. Қазақстан Республикасы күніне орай, мерекесіне орай жаппай жарыс өткізіп отырмыз студенттердің арасында. Бұнда бірнеше колледж студенттері қатысып отыр. Жарыстың аты «Өмір қозғалыс» деп аталады. Бұның басты мақсаты жастарымызды салауатты өмір сүруге, денес шынықтыру, насихаттау және де болашақта патриоттық рухты, рухтарын көтеріп, жақсы азамат қылу.